Қараңыздар енді, директор 750 баллмен шықса, иә, осындай команда құрса, қанша зарплата түседі, соны есептейік. Егер де директорға 750 баллмен шықсаңыз, сізге компания 50 доллар экстра бонус береді, қыздар. Сондықтан да 500 баллдан гөрі 750 баллмен директор ашқан выгодно. Енді есептейік, иә. Бірінші линия, өткен видеода жаздық қой, бірінші линиялардан 25% аламыз, иә, өз ЛТО-мыздан 50, ой, 25% аламыз. Бірінші линиядан 25%, қалған астындағы веткалардан 20% аламыз, иә. Енді қараңыздар, өз ЛТО-мыз 50 балл көбейту, так, 25% көбейту 410 теңге дейікші, болады 5125 теңге, иә. Енді бірінші линиямыз, иә, 150, 150, 150, 150, 300 балл шықты бірінші линиядан. 300 балл көбейту 25% көбейту 410 теңге тең болады, так, 30 750 теңге шығады, 30 750 теңге. Енді екі астындағы глубинадағы доход, иә. Так, 50, 50, 100, мына жерде 150, 300, 350, 400 балл ма? 100, 250, 300, 25-ке 25, 350, 400 балл шықты, иә. 400 балл көбейтеміз 20%-ға, көбейтеміз 410 теңгеге, тең болады. Енді көбейтейік осыны, қанша шығады екен?